Қош көп болсын. Рахмет. Қазанды шақырып жіберіңізші. Кімді? Қазан, бапкер. Бокс жаттықтырушысын білетін шығарсыз. Қазан бапкер, мен оның анасымын. Бәрі дұрыс па? Мен анасымын. Қазан бапкерді сұрайды. Ешқандай мәселе жоқ. Мен оның анасымын. Оған бір нәрсе берейін деп едім. Оны шақырып жіберсеңіз, бір нәрсе берем. Оны шақыра алмаймыз, ханым. Өйткені қазір мұнда істемейді. Жұмыстан шығып кеткен. Жұмыс істемегені қалай? Не деп тұрсыз, мырза? Не айтып тұрсыз? Қазан бапкерді шақырыңыз. Ол шығып кеткен. Шығып кеткені қалай? Не үшін шығады? Менің қызымды неге шығардыңыздар? Сендерге не істеп қойды? Мырза, Қазанды неге шығардыңыздар? Түсіндіріңізші, әпке. Бетел, мынау не дейді? Қазанды неге шығып кеткен дейді? Сенан Егемен екеуі туралы әңгіме осында жеткенде оны жұмыстан шығарып жіберді. Сол үшін шығарды. Алло? Алло, Фазилет. Уайымдама, үлкен қызым менің үйімде. Кешетінде даладағы диванға жатып қалыпты. Биннас, оны ешқайда жіберме. Мен қазір барам, үйден шықпасын. Жақсы. Не болды, қызым? Қайда барасың? Дұрыстап сөйлескенде жоқпыз. Уайымдаудың керек жоқ, әпке. Менің жұмыстарым бар, кетуім керек. Ештеңе де тыңдағым келмеді, отыр. Саған жұмыртқа қуырып қойдым. Оны жеме ешқайда бармайсың. Рахмет. Түсіндім. Я қызды күтіп отырмын. Иә, бірге шығамыз. Қолың жүрсін. Әкем кеңсеге барған жоқ. Онда селенге кетті. Олай бола қоймас. Әкең шешімін айтқан. Қандай шешім, Ясемин? Қандай шешім? Қайдағы бір ақылға қонбайтын әңгіме айтатын болсаң, үндемей-ақ қой. Онсыз да ашуланып отырмын. Кешір, қымбаттым. Сен білмейтін сияқтысың. Кеше әкең өзінің емес, қызметшінің қызын қорғап қалды. Анаңның әтір нұрлаған қыздың сөзін сөйледі. Онымен не дегің келеді? Әкеңнің жап жас қызға соншалық көңіл аударғаны қалай? Ойландырмаймын? Мұны әңгімеңмен тағы да көңіл күйімді бұзайын деп отырсың, Ясемин. Синан тағы бір ақымақты жасаған екен, қайта-қайта қоймадың ғой. Бұның не? Синанның сөзіне ешкім мән бермейді, ал мен көргенімді айтып отырмын. Сонда не көрдің? Әкем не істеп қойды? Айтшы. Сөзімді тыңдап болмай дауыс көтерудің керегі жоқ. Солай ма? Сенсең де сенбесең де айтайын. Әкеңнің ана қызда ойы бар. Тағы не бастадың сен? Әңгімелеріңді бұзып жіберген жоқпын ба? Не айтып тұрсың? Қайдағы әңгіме? Әйеліңе әкең туралы осындай сөзді қалай айтқызасың? Якыз, дұрыс түсінбедім. Сен араласпа. Ол екеуміздің арамыздағы мәселе. Сені жобадан шығарып тастағанымызға өкпелеп тұрсың ба? Әлде тендерге сенсіз қатысқанымызға ренжіп тұрсың ба? Саған әкеміз жайлы айтып тұрмын, ал сен қайтадан тендер жоба дейсің. Әкем туралы өсекті үйлеріңе барып айтыңдар. Үйден кімді қуып тұрсың? Кімді? Кімді? Әй, болды, жетер. Араларыңда не барын білмеймін, оны кейін талқылаймыз. Айтпақшы, ағамды дымсыз қалдырғандарың жарамайды. Жарайды, қымбаттым. Жүр, кеттік. Жүр. Жүр дейм. Олар жобаға байланысты ренжіп жатыр. Уайымдама, мен сенімен біргемін. Менімен жиі сөзге келетініңді мойында. Осында болып жатқан жағдайға. Өзіңнің кінәлі екеніңді әлі түсінген жоқпысың. Анашым. Анашым. Мені ешкім түсінбейді, анашым. Мені сенен басқа ешкім түсінбейді.
ағаларымды, әкемде түсінбейді. Өмір деген қандай қиын анашым. Әкем мен, ағалар мен тіл табысы өте қиын болып тұр. Сен кеткелі жалғыз қалдым. Ішім толған ашу ыза, өкпе. Мен қорқып жүрмін анашым. Қорқам. Мен қатты қорқам. Жалғыздық жаныма батып жүр. Сен жалғыз емессің, қызым. Біз барда сен жалғыз болмайсың. Мені қуып жібердің, әке. Анамнан қалған естеліктердің қадірін түсінбейтін қызға бола. Мені қуып жібердің. Оның үстінен анамның есі шығып тұрды. Маған өз келіп қалғандай. Сәл күткенде қызым дейтінде көрінді. Шыдай алмадым. Өзімді ұстай алмадым, әке. Оның үстінен анамның иісі шығып тұрды. Мен сағынып жүрген иіс. Жүре ғой, үйге барайық, қызым. Жүр, қызым. О, әтірді осы жерден табамыз. Ешқандай күмәнім жоқ. Тыңдап тұрмын. Құдай жар болсын. Эдже, шығар. Біз мына әтірді сындырып алып едік. Дәл осындай алғымыз келеді. Қане, көріңізші. Оны тек қана тапсырыспен шетелден алдыра аламыз. Оған қанша күн кетеді? Бүгін тапсырыс берсек, ертең келіп қалады. Жарайт, ал бағасы қанша тұрады? 5000 лир. Сен олар емеспін. Қандай ақмақ едім. Олардың әтірі біз сатып алатын әтірге ұқсау мүмкін бе? Егер сатып ала алмайтын болсам, уәде беріп нем бар еді? Жоқ, оны ала алмаймын. Қандай ақылсыз едім. Қандай ақмақ едім. Құдайым-ай. Не айтып отырсың, сүйіктім? Сендер үйсіз қалдыңдар. Әтірден де маңызды мәселе бар емес пе? Үйсіз қалсам да, еңсемді түсірмей, басымды тік көтеріп жүргім келеді, Ясен. Биназапке, мен қазір жарылам. Бәрі сондай дәмді. Сізге көп рахмет, мен кетуім керек. Қоя тұр, асықпа. Сөйлесек, қайда асығасың? Қазір саған шай құяйын, қане отыр. Жұмысқа баруым керек, сондықтан шыға берейін. Не болды? Қайда ол? Қайда дейім? Фазилет, оны әрең ұстап отырдым. Жұмысқа барам деп қоймады. Жұмысқа дейді? Қайдағы жұмыс? Қай жұмысыңа барасың, қызым? Бірге барайық, жүр. Қайда баратыңды көрейін. Жүр дейм, бірге барамыз. Сізге көп рахмет, Биназапке. Хазан, бер кел. Хазан. Хазан. Тоқта. Мені көршілердің алдында ұятқа қалдырма. Сені ана жігітке бола жұмыстан шығарып жіберсе, оны неге анаң білмейді? Білгеніңде не істеуші едің? Оны да Эдже қан тапсырған жол апаты сияқты пайдаланып қалар ма едің? Әлде үй суға кеткендегідей пайда табатын ба едің? Солай ма? Ақмақ қызым-ай.
Ақымақ. Қол жайып ақша сұрайтындарды ақылды десең, мен ақымақ болайын. Соның бәрін өзім үшін сұрап жүр дейсің бе? Не үшін? Осы жүргенде менің қыздарым, менің көргенімді көрмесе екен деп жүрмін. Соны әлі түсінген жоқсың ба? Жоғары шығыңдар. Қазір есікті ашайын. Сатып жіберді. Не болды? Қапалысың ба? Жыртық лашық деп менсінбеуші едің. Енді бөте не болды? Қаншалық қымбат екен енді түсіндің бе? Қоныс құтты болсын. Көшіп келдіңдер ме? Жоқ, апке. Жөндеуге келдік. Жөндеуге келдік дейді. Барып заттарымды алып келейін. Біреудің жұмысына кедергі жасағанымыз дұрыс болмас. Ай, Аллаға шүкір. Енді өліп кетсемде арманым жоқ. Аман қалғанымыз үшін қайыршыларға құдайы таратайыншы. Күндегі айғайшудан құтылғанымыз дұрыс болды. Енді жеке жайын шулата берсін. Жол болсын. Табалайсыңдар ма? Ұялсаңдар қайтет. Я, мен ұрыстым. Ал сендерше? Қани? Кімнің отбасы керемет? А? Сендердің үйлерінде ұрыс болмай ма? Кімнің отбасы керемет дейсің? Айтыңдаршы. Жарайды, мен өсек айтып, ұрыс шығардым. Ал сендер өсек айтпайсыңдар ма? Қалай ұялмайсыңдар? Сендер қандай болсаңдар, мен де сондай болдым. Мен де өздерің сияқтымын. Мен де сендер сияқтымын. Мен осы уақытқа дейін сендерді көршілерім деп келдім. Ал сендер не істедіңдер? Хасифе, қызау, ұлыңның ағаштан құлап аяғын сындырғаны есіңде ме? Есіңе түсті ме? Сонда ең алдымен жүгіріп барған кім еді? Ең алдымен жүгіріп барып көмек көрсеткен кім еді? Мене бер. Егер мен бармағанда күйеуің сені өлтіріп тастайтын еді ғой. Күйеуіңнен кім арашалап қалды сені? Басыңды салбыратпа, сөйле. Кім құтқарып қалды? Жақсы. Жарайды. Масқара, ұят. Не деген сұмдық. Гонжа. Гонжа, қызау. Қызыңның жасауын дайындағанда кім көмектесті? Жан-жағы өрнектелген сүлгіні кім тігіп еді? Кім айтшы? Әдемілеп орап берген кім? Сендерге не айтайын? Құдайым-ау, қанша жыл қоңсы тұрған көршілеріңнің далада қалғанына қуанып отырсыңдар. Не деген сұмдық? Жарайды, қуана беріңдер. Ренжіскен шығармыз, бір-бірімізді өсектеген шығармыз. Көрші қолаңның арасында ондай-ондай болып тұрады ғой. Көршілеріміз қайғы түссе қолдау болар деуші едік. Өкініштісі олай болмай шықты ғой. Мүлдем олай болмай шықты. Сендейлерден бәрін күтуге болады екен. Олай болса,
думандатыңдар, тойлаңдар. Осы жерге бәрін сейіп, бір фазилетті сыйдырмадыңдар. Уяты сендерге келсін. Эминет, жүр шай шейік, қане. Тұрды. Тұр. Жүресің бе, жоқ па? Әлде осында қаласың ба? Онда жат, ұйықта. Жат, мынаны Түркияның ең ажарлы аруын іздейміз. Алло. Я, мен хабарласқаным. Жақсы, қазір өзіңіз берген мекен жайға барам. Жарайды. Қарауға осы түрің мен барасың ба? Шыртылса несі бар? Онда тұрған түкте жоқ. Әлде көрем десең еркін. Ол әзірге сенікі. Өмірлік сабақ деген осы. Кімнің кім екенін өз көзіммен көрдім. Бұған қанша сұрайды? 750. Қымбат екен. Басқа үй бар ма? Әрине, жүріңіз. Мына мотоцикл бір жылда жүрген жоқ. Оны өзіңде көріп тұрсың. Несесін әлі төлеп жатырым. Сондықтан бұл қымбат емес, бауырым. Егер келісетін болсаң, мен осын шағына бер аламын. Олай істеме, бауырым. Тегін берейін деп тұрсың ғой. Келістім.
игілігіңе пайдалан. Керемет мотоциклды тиынға бере салғаның не? Ишім ашып тұр, достым. Не істейм, бауырым, амалым болмай тұр. Әйтпесе сатпайтын едім, оғыз. Сен 5000 керек деген жоқсың ба? 3000 алған мотоциклыңды 1300-ге сатқаның не? Ақша тиыннан деген, бауырым. Құдай үшін ештең айтпаш. Рахмет. Аға, күтіп ұста. Ант етен, шамал ақша жинап, кері сатып алам. Жолың болсын. Рахмет. Біздегі бар осы. Өкінішке қарай бізге бұлдасай келмейді. Ыңғайлы үй болған кезде өзім хабарласам. Жақсы, Алла жар болсын. Жақсы. Қымбаттым, біз тегін тұрған екенбіз. Шын айтып тұрмын. Мыналар есінен ауысқан. Үшеуі бірнеше айға алдын ала төлеп қоясың дейді. Енді біреуі төбесі жоқ үйіне 650 лира сұрайды. Үйді басқа аудандардан қарап көрейін. Оның үстіне жұмыс іздеуім керек. Тыңда, саған айтар жаңалығым бар. Фазили тапке келіп, жұмыссыз қалғаныңды біліп кетті. Ал мен саған бір жақсылық жасайын дедім. Я, не істедің? Саған жұмыс тауып қойдым. Жақсы жұмыс. Қалай? Шынымен бе? Кішкентай балаға жеке сабақ бересің. Қалай, саған келеме? Тамаша, өте жақсы. Қашан? Жақсы. Сен ең жақсы адамсың, жаным. Жарайды, бетіңнен сүйдім. Сау бол. Жақсы. Аллаға шүкір. Құдайым-ай. Кереметсің дейді. Кереметсің. Құрбымның көңілі үшін ғана өтінішіңді орындадым. Бірден айтып қояйын. Сені көрген бетте, ол ешқандай келісім берместен кетіп қалады. Сосы мені өлтіреді. Бүгін болмаса, ертен келіседі. Біз ешқайда асықпаймыз. Менің құрбымда нең бар? Ол сенің айналаңдағы қыздарға ұқсамайды. Оны білесің бе? Жарайды. Менің айналамдағы қыздарды сөз етпейік, жарай ма? Кездескенше. Синан әгемен. Оның саған ғашық екенін әлі түсінбей жүрсің. Ешқандай өзгер жоқ. Ол саған жұмысқа шыққан күні бір көргеннен ғашық болды. Сені қанша уақыттан бері жақсы көретінін білсең ғой. Басқа малым болмады. Маған 5000-ді кім береді? Мотоциклым сонша тұрмайды. Онда яқшы, анамның жастығының асынан іздесем де шықпайды. Жастық. Алтын. Сайтан алғыр. Ақмақ болма, жігітім, сен ұры емессің, ұры емессің. Үйсіз қалсам да, еңсемді түсірмей, басымды тік көтеріп жүргім келеді, Ясен.
Олар қайда? Ханым кімді айтасың? Лағнет ханым мен қызы. Құдайым-ау, Селин ханым. Оны қалай айттың? Лағын... Фазилет ханым әпкеңізден сұранып кетті. Ал қызы болса сабағында болар. Жарайт, маған еріп жүр. Ізде. Немене? Бізге, ол сүйге тиесілі заттың бәрінізде. Олардың басқа ештеңе ұрламағанын қайдан білеміз? Бүгіннен бастап, мына бөлмені күн сайын тексеретін боламыз. Осы үйдегі қонақ жайлық деген сандырақ біткенше, бұлардың қол сөмкесінен бастап, жастықтарына дейін қарайсың. Жарайды, ханым. Алла жар болсын. Рахмет. Біз әтір жайында сұрадық. Я, есімде тыңдап тұрмын. Бағасы 5000 дедіңіз ғой. Я. Мына жерде тең жармы. Қалғанын мынадан алыңыз. Кредиттік картадан қанша сомаға дейін алуға болатынын білмеймісіз? Жасанды. Заттарын жинап бермексің бе? Кешіріңіз. Нермин, сен оларға емес. Бізге жұмыс істейсің. Өздері жинап алсын. Кім қопарды десе не айтам? Негізі, бұл менің үйім. Бөлмелердің бәрі менікі. Бұл үйде қалағанымды істей алам. Өздері жинайды. Жарайды, Селин ханым. Қайырлы күн. Қайырлы күн. Мен Хазан Чамкранмын. Жеке сабақ берем. Баланың атын сұрауды ұмытып кетіппін. Хазан Чамкрансыз ба? Сізді шақырған мен. Сізді күтіп отыр. Бірақ арнайы киім әкелген жоқпын. Не істесем болады? Керек киімнің барлығы бөлмеде. Бірінші шкафта. Алыңыз. Жарайды, мына жағында ма? Иә, сол жақта. Жалғыз. Оның үстіне ақша төлейме. Бауырым, сенен сұрайын деп едім. Мұнда Егемен холдинг деген бар ма? Немесе соған ұқсас? Егемен групп. Білесің бе? Иә. Қай жерде? Бағдаршамға дейін тіке жүріп, сосын оңға бұрыласыз. Сонда көресіз. Бағдаршамнан кейін оңға ма? Иә. Қайдансың? Халфети. Халфети? Онда бір телехикая түсірген. Ұзақ уақыт көріп едім. Рахмет, бауырым. Оңға жарайды, тауып аламын. Оңға деген сияқты еді. Әкемізбен татуласып үйге қайтып келдің. Бірақ өткендегі ашу үстіндегі әрекетіңе ойлануың керек. Тым әсірелеп тұрсың. Ештең етпейді. Кейін сөйлесеміз. Кездескенше. Селинді үйге апарам деп біраз айналып қалдым. Онымен жаңа ғана сөйлестім. Қуаныштым. Бұл осы мен бітсін. Әргім өз қателігін түсінді. Жиналысқа барайық. Thank you.
жүрсің? Құрбымды пайдаланғаның не? Маған өкпелеп жүрсің ғой. Осылай ашуын шығарсын деп шештім. Сонда ашуымды осылай шығарып, бетіңді адам көргісіз қылайын ба? Соған бекініп тұрсың ба? Қане, көрейік, чемпион. Қане? Мұның не? Мен не жайында сөйлеспексің? Әкемнің кеудешесін неге кескілеп тастағансың? Маған түсіндір. Қазан, оны мен істеген жоқпын. Жол бермеуге тырыстым. Қан жұққан қалысты кесің деме? Таңғаларлық жағдай. Қазан, бәрібір сенбейсің. Сонда да айтайын. Кеудешенің бүлінгеніне қатты қапаландым. Оның орны толмайтын жақсы түсінем. Дегенмен өкінетінімді көрсетейін деп сені әдейі алдырып отырмын. Қойша. Біреудің дертімен қалжыңдайтын адамың мен емес. Қалағанымен қалжыңдасуға болады солай ма? Барып тұрған оңбағандық. Сенің көлігіне отырған күнді қарғыс атсын. Содан бері жаным тыныштық көрген жоқ. Мен үшін күлетінде ештеңе болған жоқ. Жарайды. Мен берілдім. Қазан. Керемет болды. Керемет. Шын айтам. Бұл менің екінші ұсынысым. Мұны қалайда қабылдауға тиіссің. Өзіңді де, әзіліңді де. Ұсынысыңды да естігім келмейді. Қазан. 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 Үшінші ұсынысымды қабылдайсың. Сина неге мен екенім рас болса, үшінші ұсынысымды қабылдайсың. Біздің барлық жұмысымыз осы әке. Ұсақ түйегіне дейін есептедім. Сандардан шошымасаң да болады. Үш жылдың ішінде қомақты пайда түсіреміз деп ойлаймын. Сен қалай ойлайсың, Ягыз? Иә, оның ойы басқаша. Мен осы жобаны басқаруды қолға алғалы бері, Ягыз басқаша ойлайтын болды. Жоқ, шынына келгенде менің де ойым осы. Гюхандыкі дұрыс. Егер тендерді ұтатын болсақ, түсім шығыннан әлдеқайда басым болады. Қысқа мерзімде мол қаражат табамыз. Ал шығынға келетін болсақ, ол салған ақшамыздан бес есе артық шығады. Бұл менің ойым. Ағам өзінің жұмысы екенін айтты. Ал мен сіздердің рұқсаттарыңызбен өзіме оралайын. Рұқсат болса. Оның айтқанына қара бойың бұзылмасын, әке. Жобаның басында менің тұрғаныма көне алмай жүр. Ақылға салмай, ашудың ырқымен айтып отыр, әке. Қазан! Қазан! Менің мазамды алма, шыдамын таусыла бастады. Жарайды. Тіпті рингте таусылмайтын шыдамын қазір таусылсын. Мені кеудеше үшін жауап беруге мәжбүрле. Екеуміз де жеңілдеп қалайық. Сенде ешқандай шаруам жоқ, ұқтың ба? Сенен ештеңе сұрамаймын да. Егер біреуден бірдеңе сұрау керек болса, өзінен ғана сұрайым. Әкемнің заттары мен үшін өте қымбат. Оны беретіндей сен кім едің? Бәрі өзімнен болды. Ал сен уайымдама. Оған қайғырғандай болып, өтірік көлгірсімей ақ қой. Мен алдай алмайсың. Қазан! Мен үшін естеліктен артық ештеңе жоқ. Анамды еске алған кезде, ол кеудеше менің үстімде болған. Сені емханаға апарғанда да, соны киіп бардым. Сол түні креслода ұйықтағанда да, менің үстімде болды. Мені төсегімде жатты деп мазақтаған кезде, оның үстімде болмағаны қандай жақсы болды.
Қазір әзілдеп тұрған жоқпын. Сенен кешірім сұрап, көмектескім келгені де әзіл емес. Сенен ешкім көмек күтпей, кешірім сұрағаның да керек емес. Кешігіп қалдың. Қаласаң да, қаламасаң да, мен саған көмектесем. Алдын ала жазылмасаңыз болмайды, ханым. Хатшыға телефон соғып, кезесу уақытын белгілеуін сұрауыңыз керек. Қызым, түсінбеген сияқтысың. Қайдағы кезесу? Мен олардың үйінде жұмыс істеймін. О, Алла! Оларға телефон соғып, Фазилет ханым келді десеңіз, бәр жүгіріп келеді. Мені танымадың ба? Танымай тұрсың. Журнал оқымайсың ғой. Бер жақындашы. Құлағыңа бірден айтайын. Кел, бер кел. Жақында. Кел, кел. Оқтың ба? Ханым, кім болсаңызда бәрібір жазылмаған адамды кіргізе алмаймыз. О, Алла! Сен қалай түсінбейсің? Шақыр, мейлі келсін. Алланың атымен айтайын. Әне, Ягыз Мырза келді. Көрдің бе? Ягыз Мырза, мына елге айтыңызшы, сіздің үйіңізде жұмыс істеймін бе, жоқ па? Е, жарайды. Айта беріңіз, не болды? Тыныштық па? Маған не болушы еді? Ештеңе болған жоқ. Байқаудың мәселесімен келіп тұрмын. Түркия руы байқауы. Әкеңізбен сөйлесейін деп едім. Ол қызымды тізімнен алып тастапты. Байқамай қалған шығар енді. Сол жайында әкеңізбен сөйлесуге келіп едім. Ханым, сізді түсіне алмадым. Дәл қазір не айтқыңыз келеді? Бұл ешқандай айтатын мәселе емес. Өтінішім бар. Өтінем. Өтініш? Өтініш. Өтініш дейді. Ондай өтініштеріңді жақсы білем. Менімен бұлай сөйлесетіндей сонша кім едің? Есіңді жи. Мұның арты өкінішке соқтыратын өтініштерімен әкемді мазаламайтын бол. Ал енді ешкімді мазаламай, кетіп қал. Мұндай өтініш өзіңнің де, қыздарыңның да басына келмейтін болсын. Менің кім екенімді білмей тұрсың ба? Айтайын ба? Кім екенімді айтайын ба? Мейманханада сен жала жапқан қыздың шешесімін. Соны біл. Жетер енді, қуып жіберіңдер. Ол жерде тұрма. О, Алла! Кімсің дейді? Тағы айтайын ба? $100. $100 айтайын, қарғы сапқыр. Жібер мені. Әкем бұл жайында білмейтін болсын. Тарт қолыңды, жібер мені, босат. Қайда баратарымды өзім білем. Жібер деймін. Жібер. О, Алла, жіберіңдер деймін. Менде нелерің бар? Жіберіңдер. Жібер дедім. Жоғалыңдар. Сабыр ет, Фазилет. Осыларға ерегескенде сабыр сақта. Сен қаша мамыражай тіршілік етіп едің. Капитанның мықтылығы бұлқынған теңізде көрінет деуші едің. Сондықтан сабыр сақта. Бәрін ақылға жеңдір. Мені жарнама бөлімімен байланыстыршы. Ягыз Мырза. Алло, Мұрат. Барлық шаруан тастаңдар. Қазір тек қана арфа косметикасымен айналсыңдар. Өз таңдауымызды жасауымыз керек. Тым созылып кетті. Жарайды, қазір барам. Кабинетті жауып алған. Бұлардың жұмыстары бітетін емес. Ал керек болса, әкем мен бірге фильм көруге уәде берген. Ұзаққа созылмайтын шығар деп ойлаймын. Біреу әкесімен татуласа фильм көремін дей ме? Өкінішті ақ, қымбаттым. Бірақ оның бола қоймас. Олар тендердің шаруасымен отыр. Оның үстіне Гёкхан жалғыз қалды. Оған да оңай емес. Жұмыс бастан асып жатыр. Сауық кешін ұйымдастырасың ба, Ясемин? Мархабат, ән сал, биле. Сондайды жақсы көресің ғой. Сөзге қонақ бермейсің. Қызды далада қалған адамға ұқсамайсың ғой. Ясемин, дастарханда отырмыз. Бұл жерде ешкімді қызықтырмайтын әңгімеңнің керегі не? Мен де солай ойлаймын. Әпкем дұрыс айтады. Әңгіме Синаның ғашығы жайында емес пе? Ол қаратабан қашаннан бері ағаның ғашығы болып еді.
Сізден кешірім сұрайым, Хазы мырза. Ойламаған жерден қолымнан шығып кетті. Соңғы күндер жолымыз болмай кетті. Үйімізден айырылдық. Олаз болғандай қызымды жұмыстан шығарып, жеп отырған нанынан айырды. Оны Синан мырза екеу туралы жазылған кезде шығарды. Сол үшін шығарыпты. Я кешіріңіз. Фазилет ханым, ас үйге бара беріңіз. Дұрыс айтасыз. Басым айналып кетті. Аясын деп тұрма. Ас болсын. Селин, қызым. Саған өтініш айтып едім. Орындадың ба? Әке егер анасы білсе, оның ыңғайсы жағдайға қалатын айтқансыз. Он мен ертең анасы үйде болған кезде сөйлесем. Одан кешірім сұрайтын болдың ба? Жарайсың. Өзімде солай ойлап едім. Дұрыс болды.